Иә, иә, ауылда жақсы болған, иә. Жақсы салыпты, иә, иә. Әдемі. Ей, сен кімсің, е? Сен кімсің, е? Не, тоқта, ол таныс сияқты. Ей, сен кімсің? Ей, не? Сен кімсің? Сен маған тиіп жатсың ба? Ей, сен. Сен менің әкем емессің. Қай? Қарасай түріме дұрыстап. Иә, бопты. Иә. Әке! Кім? Кім әкем? Е, айтпақшы, мен давай. Сен үйің қайсы? Кеттік көрсем. Маған. Мамамен көріспегенде көп болған шығар, иә? Әжеммен, әжем. Сенің мамаң, сенің мамаң, әжең. Маған әже болады. Е, қалайсың, қалай? А, қалай, иә? Мен әжем осылай уже 100 жыл болды осы жерде тұрғанына. Вообще шықпайды бұл жерден. Білмеймін неғып екенін, неге екенін, короче. Вообще шықпайды. Достар, мен алдыңғы естеріңізде ме, мен мамаммен шайқасқан болатынмын ғой. Маған естіміз. Ау, не дейсің? Мамамен шайқастым дейсің ба? А, жоқ, мен ойнадым. Ойбай, біліп қалып кетші. Ұрмаңызшы. Енді папаммен шайқастым деген видео болды, достар. А, папаммен шайқасып отырмын, достар, уже басталды. Мен, короче, видео қосайыншы. Ей, бәріңізге сәлем, достар. Менімен бірге бүгін Бағдәулет, достар, қалайсыздар? Короче, анау О, қаш, қаш. мамаммен шайқастым дейді. Ой, кетті, маған суға бола ма? Кел. Онда кел. Ха-ха, че там, шыға алдың ба? А, келе ғой. Достар, көмектесіңдер. Бірақ сіздер қалай көмектесесіздер? Мен үйге кіріп кетейін. Ай, шыға алмай қалдық қой, иә. Үйге кіріп кетейін. Әже, айтыңызшы, ана ұра береді мен. Е, психсың ба? Ол менің балам, сен менің немеремсің. Сен сол үшін сен құрыған тарт. Қалай сонда, сен менің әжем едің ғой. Ойбай, келе жатыр. Аш, біткен жер осы. А, жоқ, қалып кетейін. Ай, Терезе. А, жоқ, осымен біткен жерім осы. Достар, короче, осымен біткен жерім осы ғой, по-любому. Ол полицияға звондаймын, полицияға звондаймын, полицияға звондаймын. Екі, үш, бастаймын. А, ух, а, мен қай жерден? Ай! Ай, Екен мен мына сені, мен сені мына қазір ұрам қазір и шындықтардың бәрін айт. Айтпаймын, айтпаймын. Ау, А, а, айбай, ой, мама дейді ғой, не ұстап алғансың қолыңа? мә, Ойбай, е, жоқ, болды, болды, болды. О, а, осыға айтсай шындықтың бәрін. Короче, ол, достар, білесіздер ма, алдыңғы бөлімде, короче, алдын мен мамаммен шайқастым. Мамам ол білмеймін қаяққа кетіп бара жатыр. Мен осы ауылға тап болдым, білмеймін. Мен әжем звондады да, осы жерге әкел. Ал мамам мен айтты, мамаң ол енді сенің мамаң емес, ол басқа жерге кетіп қалды. Короче, мен білмеймін, ол басқа байты тауып алды. Қаштым. Басқа бай тауып алды, сасып, сасып кетті ол. Сатып та кетті, сасып та кетті. Өтірікті айтты, бірақ шын, достар, сатып кетті. Басқа байға кетті, өйткені сен кедейсің деп қашып кетті.